Сахабалар пайғамбарымыздан Аллаһ елшісі бізге бір қызықты, пайдалы оқиға айтып беріңізші дейді ғой. Сол кезде Алла сендерге ең көркем, ең абзал, ең жақсы оқиғаны түсіремін деп Юсуф деген сүрені түсірген. Яғни сахабаларға по заказу әлемдегі ең керемет оқиғаны түсірген. Енді қазір storytelling, story, Robert Macke деп жатамыз ғой, бірақ әлемнің ешқандай оқиғасы бұл оқиғаға тең келмейді. Юсуф деген сүре әлемдегі жалғыз сүре, сүренің басынан аяғына дейін бір пайғамбардың ғана оқиғасы айтылып шыққан. Юсуф деген кім? Ол Ибрахим пайғамбардың шөбересі. Жалпы Ибрахим пайғамбардың екі әйелі болады, екі әйелінен бір-бір ұлдан болады. Сара анамыздан Исхақ, Ажар анамыздан Исмаил қағбаны бірге салған. Исхақтан еврейлер тарайды, Исмаилдан арабтар тарайды. Исхақтың баласы Яқуб, Яқубтың 12 баласы болады, соның 11-сі Юсуф. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде Адам ата өте сұлу болған. Оның сұлулығының жартысы Юсуфқа берілген деп айтылады. Юсуф өте сұлу, өте көркем болады. Әкесі оны басқа балаларынан бір ерекше жақсы көреді. Әкелік мейірімі сырттай көрініп тұрады. Осы бала болашақта пайғамбар болады ау деген үміті болады. Яқуб пайғамбар ғой, менен кейін пайғамбарлық осы Юсуфқа беріледі ау деген үміті болады. Әкелерінің бұл қылығы басқа балаларына ұнамайды. Олар өте қатты қызғанады, бізге қарағанда Юсуфты қаттырақ жақсы көреді деп. Сөйтіп Юсуфтың көзін құрту керек деп жүреді. Сөйтіп Юсуф түс көріп әкесіне келеді. Әкешім, мен түс көрдім, түсімде 11 жұлдыз күн мен ай маған сәжде етіп жатыр дейді. Бұл түсті Яқуб бірден түсініп қояды. 11 жұлдыз деген 11 бауырлары, күн мен ай деген әкесі. Бұл жақсылықтың нышаны. Бұл арқылы Алла Тағала маған Юсуфтың болашағын көрсетіп түсіндіріп тұр ғой дейді. Бірақ бұл түс, балам, арамызда қалсын, бауырларыңа айтушы болма. Себебі олар біліп қойса, саған бір айла ойластырып жамандық жасауы мүмкін деп түсіндіреді. Сөйтіп Юсуфтың бауырлары, әкелерінің Юсуфқа деген махаббаты күн өткен сайын артып жатқанын байқайды. Сөйтіп бір жамандық жасау мақсатында әкесінен, әкешім, Юсуфты бізге берсеңіз бірге қыдырып қайтайық деп сұрайды. Сонда Яқуб, қазір сендер алып шықсаңдар көшеде қасқыр жеп кетуі мүмкін, бір жамандық болуы мүмкін, үйде қалады дейді. Сонда балалары қоймай әрқайсысы жан жақтан сұрап әкесіне мүлдем бір амал қалдырмай Юсуфты өздерімен алып кетеді. Яқубтың іші бір жамандықты сезеді. Сыртқа шыға салып бауырлары Юсуфтың мазасын алады. Ұрады, тебеді, мазақтайды, бүкіл іштерінде жиналып қалған қызғаныш, ыза, кекті Юсуфтан ала бастайды. Сөйтіп бір құдыққа жақындағанда Юсуфты ішіне лақтырып жібереді. Осы құдықтың ішінде Юсуфқа пайғамбарлық келеді. Яғни алғашқы уахи түседі. Алла оған, сен сабыр ет, сен оларға бұл тірліктері жайлы кейін айтып бересің. Яғни алдарынан шығарасың дейді ғой. Сөйтіп Мысырға кетіп бара жатқан бір керуен құдыққа келіп су алмақшы болады. Шелекті лақтырғанда шелекпен бірге бала Юсуф шығады. Бұл не қылған бала, бұл кімнің баласы деген кезде сырттай қарап тұрған бауырлар жүгіріп келіп, бұл біздің құлымыз, бұл қашып кетіпті, сендер сатып алыңдар деп арзан бағаға сатып жібереді. Керуен Мысырға қарай кетеді, бауырлары қатты қуанып, қолдарында Юсуфтың жейдесі тұр, жақсы болды осыдан құтылдық ау деп жейдеге қанды жағып үйлеріне қарай жол жүреді. Балалар жылап әкесіне келеді. Әкешім, сіз айтқандай болды, біз балалармен сәл сыртқа ойнап кеткен едік, қасқыр келіп Юсуфты жеп кетіпті, міне одан қалған жейдесі дейді. Сонда Яқуб, бұл неткен мейірімді қасқыр еді, баланы жеп жейдесін жемепті ғой дейді. Сонда қараңызшы, балалары даже атмаска табамаған ғой, қасқыр жеп кетпесін дегенге қасқыр жеп кетті деп кеп тұр ғой. Екіншіден жейдеге қанды жағуын жағып, бірақ ешқандай жыртпай ештеңе қылмай целый қылып алып келген ғой. Әкесі балаларының Юсуфқа бір жамандық жасағанын сезеді, бірақ қауқарсыз. Яқуб, балама не істедіңдер деп өте қатты қайғырады. Біріншіден бауырлар өз бауырына, інісіне жамандық қылғанына қайғырады. Екіншіден әкелеріне сыйластық танытпағанына, әкелері пайғамбар бола тұра оны сыйламағанына өте қатты қайғырады. Бірақ іштей үміті болады, себебі Алла Тағала Юсуфтың болашағын түс арқылы Яқубқа көрсеткен еді.